Күздің аптап ыстығында адамдардың басым бөлігі көлеңкездеп сабылып кетеді. Олардың бірі 48 жастағы Ашыбек Маңқарайып. Ол 5 жылдан бері дендра саябақта серуендеп денсаулығын нығайтады екен. Айтуынша, таңғы сап таза ауада тынығу денсаулыққа пайдалы. Демалуға келем осы жерде. Өте жақсы жерлер бұл жер, Құдай қаласа. Адамға жайлы, саябақтың өте орнықты жері, халықтар осы жерге демалады. Азанда сағат 5-6-дан бастап үлкен қарияларымыз осы жерде жүр. Денсаулығына пайдалы, өзінің спорттық несіне бәрі пайдалы жер. Құдай қаласа мынау жақсы жер деп айтамыз. Жақсы саябақ деп айтамыз Құдай қаласа. Көп кісілер осы жерден денсаулығын тұғырлап, жүгіріп осы жерден Құдай қаласа халыққа нәп тиіп жатыр. Жерде саябақ деп айтамыз. Саябақ мамандарының айтуынша, демалыс орнында өрттен кейінгі жағдай реттелген. Қазіргі таңда дендра саябақ бұрынғыдай жұмыс істеп тұр. Демалушыларға еш кедергісі жоқ дейді. Дегенмен жауаптар қауіпсіздік шараларын бұрынғыдан да күшейткенін айтады. Өйткені шілденің шіліңгір ыстығы жасыл желекті қуратып жатыр. Салдарынан шөптің жану деңгейі жоғары болады. Дендра саябақтың бір бұрышынан сыртта кетіп бара жатқан жолаушылар, жүргіншілер темекінің тұқылын тастап кеткен, соның есебінен далада қураған шөптен мына біздің территорияға өрт бері қарай қашты. Негізі өртенген жер сол 8-10 сотықтың аумағында. Біздің осы жерде айналып жүретін қарауылдарымыз бар, өзіміздің жаңағы бақылаушыларымыз бар. Солар тез арада байқап қалды дағы хабар беріп, сонымен өшіріп алдық. Бұл жерде негізі ешқандай ағаштарға зиян тиген жоқ. Естеріңізге сала кетейік, 19 шілде күні кешкі уақытта дендра саябақ отқа оранған болатын. Өрт шамамен 10 сотық жерді шарпыған. Ресми ақпарат бойынша саябақ аумағындағы құрғақ шөп жанған. Абырой болғанда өрттен зардап шеккендер мен қайтыс болғандар жоқ. Алайда саябақтың жауапты тұлғалары әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Өйткені олар дендра саябақтың аумағын құрғақ шөптен тазартпаған. Оқиға орнында төтенше жағдайлар департаментінің 24 қызметкері мен 5 техникасы жұмыс жасаған болатын. Нұргүл Жолымбетова, Айбек Бекбаев, Нарньюс.